Достар, 2022 жылғы мынау шілде айынан кейінгі келген көліктер бұлар. Маусым айына дейінгі түскендер бар екен, сосын маусым айынан кейінгі уже тамыз айына жақын түскен көліктер бар екен. Олардың ішідері басқаша екен кішкене. Енді қараңыздар, бұның салоны қандай қандай керемет. Өткенде осы салонға келген кезде жігіттер солай түсіндірген. Басқа да жігіттер айтқан. Маусым айына дейін келгендер бар. Мен сол маусым айына келгендердің біреуін алған болатынбыз. Енді бұлар кейін келгендер екен олар. Более жақсылар бұлар енді кішкене. Іші де әдемі екен. Chevrolet Nexia, Nexia бұл, если что. Мына Медет бауырымыз міне. Бұйырсын. Медет бауырымыз Алла жазса алайын деп жатыр міне. Бұйырсын. Сол жер автокредитование деймін, сол бойынша алайын деп жатыр. Алла тағала бұйырсын иншалла. Мына тоже арты кең. Арты кең екен. Сыртынан жалпы Ну, более современный былайша айтқанда. Заманауи жасалған екен, ас іші бәрі. Ну, алдына қарап түсірейік кәне. Тамаша. Керемет.